Сары қызыл түсті жылтыр қағазға оралған ұлттық тағам құрттың осындай түрлерін шымкенттік бойжеткен Ажар Әштен ойлап тапты. Ол үшін кәдімгі сүзбеге көк шөп, сәбіз, қызылша езбесін қосады. Сонда құрттың түсі өзгеріп, тартымды әрі дәмді болып шыға келеді. Нұржан Мергенбай құрттың дәмін татып көрді. Көппалалы отбасынан шыққан Ажарды бұл жаңалық тойлап табуға інілерінің ұлттық тағамға бейжей қарауы итермелепті. Оның қалтасында әрқашан құрттың бірнеше түйірін табуға болады. Оқушының озық ойына ұстаздары бірден қолдау білдірген екен. Інілерім жаңа құртты жемейді, қарапайым құртты. Соны қалай, мысалы, тәттілер жейді, солар сияқты қып қалай шығармасқа неге болмайды деген ой болды. Соны өзімнің колледждегі мұғалімдеріме айттым. Соны осындай жаңағы құрамына сәбіз, қызылша сияқты заттарды қостық. Оны жасап болған соң ініме апардым үйіме. Олар барлығы таласып жеп қойды. Ажардың идеясын оқытушылар дамыта білді. Түрлі түсті бірнеше қалыпта. Көз тартымды орамдағы құрттың көптеген түрін ойлап тапты. Оған тек табиғи өнімдер қолданылады. Қызылша мен сәбіз шырыны, жаңғақтан дәрі. Өзгеріске ұшыраған тағамның құндылығы да арта түседі, дейді авторлары. Патентті да ойластырып жатырмыз. Құжаттарды дайындап жатырмыз. Үлкен зерттеуден өту керек. Бұл мына жобаның приоритеттік басты идеясы ол мына балалардың тағамы ретінде қолдану. Жаңартылған өнімге патент алса, колледж ұжымы түрлі түсті. Әр пішінді құртты ұлттық брендке айналдырма қойды. Кейін Қазақстанда жасалған деген маркамен Экспо 2017 көрмесіне келген меймандарға ұлттық тағамның осындай жаңаша түрін кеңінен таныстырмақ. Шымкенттен Нұржан Мергенбай, Нұрлан Нұрбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.